Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Экспо көрме кешенін аралады. Мемлекет басшысы алдымен Нұр әлем павильонында болды. Ол диаметрі 80 метр шар үстіне салынған теңдессіз ғимарат. Павильонда болашақ энергиясы музей орналасады. Онда Қазақстанмен танысу аймағы болады. Сондай-ақ энергияның негізгі түрлері ұсынылады. Кейін Нұрсұлтан Назарбаев көрме кешенінің конгресс орталығына барды. Ол көп функционалды мәдени әрі ойын-сауық орталығы болып саналады. Онда 2192 орынға арналған көрермендер залы және 4 конференц зал бар. Айта кетейік, Астанада өтетін Экспо көрмесінің басталуына небәрі 9 күн қалды. Халықаралық шара 10-шы 40-ке дейін жалғасады. Оған қатысуға 115 ел ниет танытқан.